Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, қалайсыздар? Иә, бүгін житель Майнкрафтты жалғастыратын боламыз. Видеоны лайк басып, каналға подписаться басып отырыңыздар. Ал біз кеттік. Ал кешегі не бөлімде, алдыңғы бөлімде ауруханада аурухана соққан болатынбыз, дәріхана, дәріхана деп па, не еді аты? Короче, сондай соққан болатынбыз, аурухана или больница. Так, енді бүгін жительдарға, қазір, күте тұрыңыздар, магазин соғып беретін боламыз. Магазин, ол магазин осы аурухананың қасында болсын деп тіледім мен, бірақ тілегенім қабылды. Так, содан кейін болды, все. Енді жительдер, енді азық түлік жоқ үйлерінде, сондықтан да мен оларға не соғып берейін деп шештім? Магазин. Так, ең алдымен осындай заттар керек болады енді. Так, бізде, а, иә, достар, так, и все. Так, мынандай ақпен жасап шығамыз, содан кейін и көреміз, достар. Так, на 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 қазір и содан кейін көреміз енді. На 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 так, магазин соғып жатырық. Так, көрінбейді. Так, болды, все, басталды. Так, содан кейін бізде мынандайлармен жауып шығамыз, содан кейін көреміз. Магазин енді, маркет енді дәу болу керек қой, достар. Егер жительдер одан сайын көп болып кетсе, дәу болу керек. Так, содан кейін и мына жақта не істеп тұратын боламыз? Так, так, мына жаққа, мына жаққа и сосын мына жаққа. Так, так, содан кейін бізде енді мынаны істейтін боламыз. Сары есік болсын. И капо, и капо. Мынамен бірдей болсыншы. Так, есік, есік. Есік, есік, есік. Үш терезе болсыншы, үш терезе, үш терезе. Үш терезе, и содан кейін мынаны алып тастаймыз. Так, күте тұрыңыздар, бір минут. Так, болды, все. И мына жаққа мыналарды істеп тастайтын боламыз, содан кейін көреміз. Так, екеу қалды ма? Екеу, біреу, екеу, үшеу, үшеу, үшеу. Так, все, маркет дайын болуда. Маркет енді дәу болу керек қой, или болмаса, білмеймін, енді көреміз. Маркет дәу болады, дәу бола емес па? Так, бізде бас, ой, несі бітті, беті бітті. Енді, о, міне, житель күтіп жүр ғой деймін что. Үшеу и үшеу. Е, кетші, житель. Үшеу. Так, содан кейін, так, енді несі бітіп қалды, несі, қабырғасы бет, ой, бля, не аты, білмейміз. Так, екеу қалды, иә, екеу, екеу. И сосын мынандайлардан үшеу ма? Үшеу, иә, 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 үшеу екен. Содан кейін бетон деп па ойнап жатырмын. Үшеу ма? Аха, үшеу, аха, аха, үшеу болды. Так, каналға лайк басып, подписаться басып отырыңдар. Жеті ақ просмотр қалды, 128 просмотрда. Так, енді бізде арты ғана қалды, арты. Так, артын былай істейміз ғой біз. Ал, достар, маркетке адамдар кіріп жатыр. Көріп жатқан сияқты ғой. Көре беріңдер, көре беріңдер. Содан кейін мына жақтарға істеп тастаймыз. Все, болды, қазір дайын болады. Негізі үсті ше. Так, енді үстін ақпен жабамыз только. И супермаркетіміз дайын болды. Қазір не істейміз қазір? Күте тұрыңыздар. Иә, болды, все. Осындайларды істеп тастаймыз, содан кейін көреміз. Так. Так, достар, мен оралдым деп па. Не, мен экранда отырмын, достар. Не да, экран дей ма, не дейді? Кеттік қой, что-то енді. Так, мынандайларын жауып тастаймыз. Все, болды, маркетіміз дайын. Енді мыналарды алып тастаймыз да, бізде мыналарды істеп тастаймыз. Так, содан кейін міне все. Все, болды, маркет дайын деп па, өтірік айтамын. И осы мен бір лайфхакты көрген болатынмын. Осындаймен рамка, иә, рамкамен продуктыларды сала бер деді. Ала тортты өзінше сал деді. Рахмет лайфхакқана деп па, лайфхак, лайфхак па, лайфхак па? Не ол өзі? Так, содан кейін и все, и мынандай енді қатты да емес, ей. Қалай істейді? Осындай ба супермаркет, достар? Супермаркет осындай еді ғой, достар. Так, содан кейін сондай. Так, что-то не жительдер мазасызданып кете берді. Так, содан кейін мына жаққа қоямыз. И содан кейін мына жаққа, мына жаққа, не мына жаққа. Так, маркетті адасып кететін шығар. Ей, мыналарды кішкене алып тастайықшы. Қалай еді ол рамка, бля, бір жерде көріп едім, бля, ай, ай, жаттамай қалдым, қарашы. Ту, бір жерде көрдім сондайды. И былай істей саламыз, достар. Осылай істеген жақсы сияқты, достар. Осылай істеймін, болды. Иә, иә, осылай істеді, істеді, осылай істеді. Так, істеген осылай, так, содан кейін мынандай, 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 мынандай. И ортасы жүруге арналған. Так, енді болды, все, енді рамкаларды қойып шығамыз, содан кейін продуктыны қоятын боламыз. Так, мына жаққа и рамка, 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 деп па, ой, давай, давай. Мынаны алып тастаймыз. Содан кейін бізге енді грилдарды салу керек. Грил. Грил, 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 так, грил, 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 туда грил. Так, все, енді біреуін ақ ашса да жетеді екен ғой. Мә, мен балық, содан мынау, мынау, и піскен балық, піспеген балық деп ойнатамын. Так, енді қойдың несін, ой, не еді аты, осы шошқа ма, шошқа ма еді, кім еді? Соның еті, короче. Мынадай. Так, все, болды. Бізде енді мыналарды алып тастаймыз. Бұл енді, бұл тағамдарды қоймаймыз. Енді нан. И сосын борщ, сосын печенье, печеньенің несі, кролик борщ дей ма? Не болып кетті өзі? Так, негізі қараңғы болып қалды. Бүйтеміз ғой. Содан кейін бүйтеміз ғой, болды, все. Так, содан кейін мыналарды алып тастаңдар ше. Мыналарды алып тастаңдар. Ой, ё-моё. Что за? Так, күте тұрыңдар. Не болып кетті маркет, маркет болмай кетті ғой. Так. И сосын мынау, и ой, мынау, туй. Так, арты дұрыс па? Арты дұрыс, ой, нормально. Так, енді бізде нандар, нандар. Нандар. И содан кейін борщ, борщ, печенье, печенье. Все. Так, енді бізде содан кейін мына етті кім бұзып кетті тағы да? Так, енді бізге, ой, ой, осы тағамдарды қолдануға болмайды бізге. Әлі нет, ей, бассайшы. Так, біз мыналарды сап тастаймыз. Борщ, андай мынандайларды. Так, енді бізге тамақтардан бітті ма, не? Вот. Вот, достар, вот, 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 вот. Тоқта, тамақ біткен жоқ қой, бар ғой міне, сине, сине. Содан не бар жейтін, не бар жейтін, не бар, ей, жейтін не бар? Так, зомбидің еті болмайды ғой. Так, гриль, мына грилді қойған жоқ сияқтымын мен. И торт, тортты бөлек қоямыз. Или қоя береміз. Так, а, иә, иә, иә. Иә, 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 сондайлар бар екен ғой. Менің рампам қайда кетіп қалды енді? Так, рамка. Так. Ой, ё-моё. Так, солай, ей. Бұрынғы Майнкрафтта осындайлар бар еді. Бұрынғы Майнкрафт емес енді. Бір сат сияқты бар еді, соны есіме түсіре алмай тұрмын атын. Так, енді грилдарды қойып шығамыз. Тағы да басқа грил. Басқа ма, или мен екінші рет қойып жатырмын ба, білмеймін. Короче, енді бізде тамақтар бітті. Жейтін заттар жоқ енді мына жақта. А, бар, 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 бар. Тоқта, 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 тоқта. Чё, чё, чё за, чё за, чё за, чё за, тоқта, тоқта, мен бірдеңе ұмыттым, мен бірдеңе ұмыттым. Иә, бұл алма. Содан кейін алманың сарысы. Так, алмалар, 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 алмалар. И алманың сарысы. Ей, житель. Негізі алманың сарыларын істемей ақ қояйын ба? Так, бізде житель продукты алып жүр ғой деймін. Ей, әлі ашылған жоқ қой. Так, содан кейін рамка и ағаш. Әлі ашылған жоқ, ей, бар. Бар, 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 бар. Так, енді бізде бар. Ей, барар. Так, содан кейін мына жаққа қоямыз. И содан кейін мына жаққа, и мына жаққа, болды, все. Бізде дейтін ағаштарымыз, екінші ағаштарымыз дайын. Мына жаққа қоямыз, мына жаққа қоямыз, и сосын мына жаққа. Ой, ё-моё. Мен что-то бірдеңе бұзып кеттім ғой деймін, а? Так, все, супермаркетіміз дайын. Бұның атын не деп қоямыз, достар? Енді біз дейтін бұның атын тақтайындар. Не дейтін заттан бітті ғой енді, алмаларды қоя салайыншы. Жо, жо, алма емес. Короче, енді бізде егін еккенге, яғни андай мынандай қылыштар бар ғой, достар. Қылыштарға не, енді не жасаймыз біз? Мынандай, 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 мынандай. Все, достар, осындайлар қылыштар деп аталады. Бұлар не, зомбимен шайқасқанда сатылады осындайлар. Так, мына жаққа да рамка қоя салайын. Так, содан кейін и все, и все, и все, и все, все. Так, кирка. Мен білмеймін мына жаққа қойып жатқанымды. Так, содан лопата, лопата. Так, мына жаққа лопата, лопата. Все, енді бізге ең соңғы бұл су, су, иә, су. Енді есіме түсіп тұр ғой, су. Так, сен мына жаққа и су, обычный су, мынандай су. И неме, той, ё-моё. Мынандайларды қойып шығамыз. Житель, что-то сен не, бірдеңе ұрлайын деп тұрсың ба, или что-то сен күмәндісің что-то. Так, содан кейін и мыналарға, так, мынаны алып тастаймыз. Ей. Так, что-то неге не қатып кетті? Так, давай, достар, мыналарды істеп тастайық. Так, енді бұл жерде зельялар, ой, зельялар тұрады. Су, кәдімгі су, өзіміздің су. Так, содан кейін мына жаққа и, ей, су. Так, все, болды, достар, артық керек емес қой деймін. Біздің маркет дайын сияқты, или что-то бір алдыға жылжытамыз ба, достар? Қалай ойлайсыздар? Че там, не алып жүрсіңдер ма? Әлі ашылған жоқ дедім ғой сендерге. Так, енді бізге тағы да бір алдыға жылжытамыз ғой, достар, мен ойланып тұрмын. И бола берсін. Так, енді біз оны егер шешеміз, егер не істесе, оны көреміз енді. Енді бізге не керек? А, иә. Так, енді осы жақтарда торт тұратын болады. Торт ала берсеңдер болады. И сосын мына жақта касса, касса. Так, кассаға бүйтеміз. Так, и міне, міне, міне. И все, касса дайын. Кассаға жительді қойып қоятын боламыз қазір. Еще житель отыра алады да. Так, енді жительдің орындығын жасайтын боламыз. Орындық жасау қиын енді. А, есік деген әрең жасайсыздар. Е, тағы да бізде, иә, иә, міне, все, орындығым болады енді. Так, қай жаққа отырады житель? Житель че то бірге үлкейтеміз ғой деймін. Че то бірге үлкейтеміз, бірге үлкейтеміз. И міне, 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 все. Че то неге кішкентай балалардың дауысы шығып кетті? Жительдің дауысы шықты ғой кішкентай. Так, содан кейін и все, мына артын алып тастаймыз. Все, и все, все. Че там, мына орындық, все, болды ғой. Мына бүйтіп отырасың ғой кассада, житель. Е, анандай, мынандай, мынандай, мынандай деп отырасың или тұрасың. Все, достар, негізі біздің супермаркетіміз дайын болған секілді. Енді бір кішкене зат қосамыз ба, білмеймін, енді көре жатармыз оны. Міне, осындай. Че то кім бұл жерде зат аласың ба, алмайсың ба, болсайшы, тез тез арттарына қоймай деп шештім мен өзім. Так, енді обзор жасап жіберейік, кетші бар. Так, міне, осындай маркет біздің. Кешіріңдер, жительдер, сендер кіре беріңдер. Осындай маркет, достар, бізде сатылады. Так, че то кім кассада отыр? Ей, ешкім отырған жоқ. Алсайшы, бар еді затымды. Так, ал, достар, осымен қазір күте тұрыңыздар, мынаны қоя салайық. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналға подписаться басып отырыңыздар. Сіздермен бірге мен болған Абзал. Достар, сау болыңыздар.